тарих ағай мың жыл достар 1969 жылы не ғызық болды әлемде я. америкалықтар адамзат тарихында тұңғыш айға қонды ксро башысы леонид брежневке қарақшылар шабуыл жасап өлтірмек болды және барлығымыз жақсы көретін аяғымызға кетін адидас компаниясы алғашқы кроссовкаларын шығара бастады еуропалықтар чемпиондар лигасының ақтық мәресіндегі әйгілі италиялық миланның жеңісін тойлады финалдағы қарсыласы голландиялық аякстың құрамындағы футбол легендасы йохан кройфтың сол кездегі ойнына күллі еуропа тамсанып қарайтын иә бұл әлемдегі оқиғалар дәл осы уақытта қазақстанда да керемет жаңалық ашылды ол әрине есік қаласынан табылған алтын адам еді иә күллі әлем мәдениетінің тарихында өзінің үлкен рөлі бар алтын адам дәл осы құнды жәдігердің тарихын қазір айтып беретін боламын бірер секундтан кейін бастаймыз ежелгі заман тарихына қатысты қазақстан жерінен табылған бірегей ескерткіштер сақ обаларын қазу кезінде табылған 1969 жылы Ақшықтың жетекшілігімен археологтар есік обасынан алтын адамды тапты Қалымдар желенген адам 17-18 жастағы ханзада екенін анықтаған екен ескерткіш біздің заманымызға дейін үш төртінші ғасырларға жатады обадан төрт мыңнан астам алтын әшекей бұйымдар табылды олар алтын киім жүзік алқа белбеу тағы, тағы басқа ақышев табылған адам туралы былай деп жазған екен құдай берді дедік ішімізден сөйттік те оны топырақтан арши бастадық төбесін ашып қарағанымызда не көрдік дейсіз ғой шегенделген табыт ал ішінде адам сүйегі оның ұзына бойына айнала қоршап жарқ жұрқ еткен мыңдаған алтын әшекелер көзге шағылды ғаламат ғажап көрінседі нәтижесінде әйгілі ескеркіш әлемді ғылыми қауымдастықтың бірауыздан мойындауымен орталық азияның ежелгі көшпенділері сақтардың ғана емес сонымен қатар тұтастай еуразия көшпенділерінің алдыңға қатарлы мәдениеті мен өркенеттің жарқын көрінісі олардың адамзат мәдениетінің дамуына қосқан үлесі ретінде бағаланды сақ өнерінің осынау үлгілерінің қазақстан республикасының мемлекеттік рәміздерінің қатарына кіргенеде олардың керекше маңызы туралы мәлімет береді иә yeah, достар осымен біздің тақырып баяқталды. видео ұнаса әдеттегідей лайк қойыңыздар пікір жазыңыздар біз тағы да қызықты тақырыпты туралы баяндауды жалғастыра береміз тарих ағайды ұмытпаңыздар бізбен бірге болыңыздар تاریخ آغای